Жемқорлықты әшкерілеген журналист Виктория Маринованы өлтірген күдікті Германияда табылды. Ресми мәліметтерге қарағанда қастандық жасаған Северин Красимиров. Сыртқы істер министрі Младен Мариновтың мәлімдеуінше, күдіктінің ДНК көрсеткіштері оқиға орнында анықталған іздермен сәйкес келеді. Әзірге Маринованың өліміне нақты оның қатысы бар деп айтуға дәлелдер жеткіліксіз. Естеріңізге сала кетейін, еліндегі атақты журналисті таяуда Русы қаласындағы саябақтардың бірінде өлтіріп кеткен. Ол зорланып, тұншықтырылған. Маринова детектор деген бағдарламаның жүргізушісі болыпты. Ол Еуропалық одақ қаржыландырған жобаларды жүзеге асыру кезіндегі ақша жымқырылған туралы эфирде айтқан. Журналистің өліміне қатысты полиция түрлі болжамдар жасады.